Вау, қараңыздаршы, етті холодец шығайын деп тұр бұйыртса. Бүгін мен холодецтерімді толарсақпен жасап жатырмын. Себебі сирақпен жасағанда сирақтың өзінің құйқаның иісі шығып кетеді. Сол үшін бүгін мен толарсақпен жасап жатырмын. Күшті шығады деп ойлаймын. Ет қостым, толарсақ салдым, бір қайнатып алып, суын төгіп тастап, екінші рет қайнататын боламын. Бір қайнатып суын төгіп тастап, толарсағымызды мінекей жақсылап жуып аламыз енді. Қараңыздар, мына сыртына жабысқан жүні болады, сілемейі болады, қоқымы болады, өзінің бәрі осылай жуылған кезде кетеді. Екінші қайнатқан суына біздер пісіреміз холодецті. Қараңыздар, біздер бір қайнатып суын төккен кезде осындай прозрачный болады сорпамыз. Енді осыған лавровый листпен қара бұрышымызды салып жібереміз. Жуа саламыз, бір жуаны күйдіріп салсаңыздар тіпті жақсы. Тұз саламыз. Өйстіп жайлап 7-8-10 сағаттай қайнатамыз. Бізде 10-12 сағат қайнаған холодеціміздің сүйектері сыпырылып түсіп тұр. Енді біздегі алынған еті, сіңірін олардың қолмен турауымызға болады, немесе мясорубкіден өткізуімізге болады. Міндетті түрде холодеціміздің сорпасын сүзгімен сүзуді ұмытпаңыздар. Асық. Қараңыздар, біздер еттің бәрін сүзіп алдық. Бөлек. Енді бұны турамаймыз. Қолмен осылай тарам қылып жұлып шығамыз. Біздер енді әр қайсына осылай етімізді түбіне салып шығамыз. 10 килограмм толарсақтан осындай 43 штук холодец шығардық. Холодецтеріміз қатты. Түспей жатыр ғой. Вау, қараңыздар, кілең ет қой мынау деген. Еще құрамында ешқандай желатин жоқ. Полностью коллаген. Настоящий. Құрамында 1 грамм желатин жоқ. Ішіне шөп-шағым салудың қажеті жоқ. Жұмыртқа салып, горох салып жатады біреулер. Ең жақсысы осы настоящий коллаген. Что? Жасап, мені белгілеңіздер, парақшама тіркеп қойыңыздар.